Ассалаумалейкум достар, қалайсыздар? Енді айтайын дегенім, рудникте Алла қаласа 3 карьер ашылады дейді. Жаугым шай бар меді? Ассалаумалейкум достар, қалайсыздар? Бүгінгі ютубтағы влогым рудник поселкесі туралы болады. Біз қазір 57-ші шахтың қасындамыз. Осы перекрестікте, мына буровой аппаратта бәрі білетін шығар. Енді айтайын дегенім, рудникте Алла қаласа 3 карьер ашылады дейді. Соның бірінші карьер уже жұмысын бастап кетті. Дронның кадрларын қазір көріп жатқан шығарсыздар, қандай жұмыс жасалып жатқанын. Тура 57-ші шахтың қасына осында контейнер қойып жатыр, стоп знагы болып жатыр. Енді бұйыртса мына жаққа шлагбаум қойылады деген ойдамын. Получается, енді туған жерімізді көруге кіремейтін боламыз. Тек қана объездной, степной жолдармен ғана жүреміз. Және де мына жерде барлығы білетін шығар, поселок Жезказган деген мемориал ма, не дейді енді андай знак тұратын тұғын. Ол знакты басында 57-ші шахтаға ауыстырып тастады, енді вообще алып тастады. Сонымен поселкіміз өсім жай тарихтан да, картадан да жер бетіне кетіп бара жатыр. Енді заман дамып жатыр. Рудниктің осы еліміздің дамуына қосып жатқан үлесі шығар, бірақ сонда да қимайсын. Барлық балалық шағым осы жақта өтті. Ал достар, келесі видеода енді жаңа дронның кадрын тамашалаңыздар. Парк, как всегда, жап-жасыл. Өз паркымыз сондай болады еді бастап. Жаугым шай бар меді естеріңде? Қара шаугым қайнайтын пештеріңде? Қайран ана малынып қара терге, таңертең түс құятын кештеріңде? Қайран ана терге, таңертең түс құятын кештеріңде? Қойдың қия отыны құрғап қалған, қара мұржа түтіні будақталған. Таң бозында қайран анам, бір шәугім шай құятын қаймақталған. Таң бозынан тұратын қайран анам, бір шәугім шай құятын қаймақталған. Суа келіп құятын бұлақтардан. Қара шәугім қалдың ау қара қостан, қанат қағып өзіңнен жырақтаған. Қара шәугім қалдың ау қара қостан, қанат қағып өзіңнен жырақтаған. Бір шәугім шай ішейік сырақтарым, анамызды ешқашан жылатпайық. Келіп кетіп тұрайық сағынышпен, айлар емес ара күн бір аптағы. Келіп кетіп тұрайық сағынышпен, айлар емес ара күн бір аптағы. Қара мешіт
жылатпай. Достар, басқа да қандай видео түсіргенімді қалайсыздар, комментарийға жазыңыздар. Рудникті түсірейін ба, ГРП-ны түсірейін ба, весовой түсірейін ба, соны жаза кетіңіздер.